Ассаламу алейкум, ТДК ақырғы екі арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Батыс Қазақстан облысы әкімінің экс-бірінші орынбасары Ержан Балтаев сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікке ілінді. Шолохов көшесін жөндеудің бірінші кезеңі бойынша жұмыстар аяқталды. Тасқала Трейл Ран 2023 осындай атаумен Тасқала ауданында тау марафоны өтті. Бұрын Батыс Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары болған Ержан Балтаев сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікке ілінді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет экс-шенеунікке қатысты тергеуді аяқтады. Ол Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы басқарма төрағасының бірінші орынбасарына сенім білдірілген адамдарымен жұмысты нақты орындамай өтеулі қызметтер көрсетудің жалған шарттарын жасасу туралы заңсыз нұсқау беру арқылы лауазымдық өкілеттіліктерін теріс пайдаланды деген күдік тағылды. Заңсыз әрекеттердің нәтижесінде мемлекетке айтарлықтай зиян келтірілген. Қылмыстық іс жеделдетілген тәртіппен аяқталып сотқа жолданды. Өзге ақпарат қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес шария етуге жатпайды делінген хабарламада. Айта кетейік, Конституцияның 77 бабы 3 тармағының 1 тармақшасына және қылмыстық процестік кодекстің 19 бабы 1 бөлігіне сәйкес қылмыстық құқық бұзушылық жасаудағы кінәсі соттың заңды күшіне енген үкіммен белгіленгенге дейін әрбір адам кінәсіз деп есептеледі. Еске салайық, Ержан Балтаев 4 тамызда қызметінен шеттетілген болатын. Балтаев облыс әкімінің 1 орынбасары қызметін 5 ай атқарды. 24 шілдеде ол сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің департаментіне кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының басшысы Нұржан Өдепбаевпен жауап алуға шақырылды. Атырауда стратегиялық маңызы бар Атырау жылу электр орталығына тиесілі каналдан өлі балықтар табылды. Су бетінде қалқыған шабақтардың не себептен қырылғаны белгісіз. Болжам бойынша соңғы күндегі ауа температурасының ыстылығымен байланыстырады. Балықтардың каналда қайдан пайда болғаны туралы да ешкім дөп басып ештеңе айта алмайды. Мән-жайымен әріптесім Нұрлыбек Бағыт танысып қайтты. Толығырақ бейнематериалда. Бұл канал Атырау жылу электр орталығына тиесілі. Ұзындығы 30 шақырым. Орталық өзен суын турбиналарда суыту үшін пайдаланады. Мамандар канал бойындағы құбырларда 5-1 сүзгі орнатылғандықтан өзеннен балықтың бері өтуі мүмкін емес дейді. Сондықтан су жануарларының пайда болуын уылдырықтың дамуымен түсіндірді. Жайықтан кіретін жерде де одан кейін перетаска бойындағы өзіміздің насостарымыз тұрған жерлерде бірнеше қабат торларымыз орнатылған. Әдейі жобаға сай орнастырған торларымыз, оның ішінде енді үлкен көз торлар да бар, ең кішкентай көз торлар да бар, сондықтан жайықтан балық кірді біздің каналға деп ондай мәлімет дұрыс емес. Ауа температурасының жоғары көтерілуі және судың да қатты, суынан оттегі жетіспей балықтар су бетіне шықты деген болжам бар. Экологтар судан сынама да алып үлгеріпті. Зертханалық бөлім тексеріс жұмыстарын жүргізуде. Жақын күндері қорытынды дайын болады. Қазір нақты айту қиын. Ал жылу электр орталығының мамандары суда ешқандай зиянды қоспа жоқ екенін алға тартады. Бүгінгі таңда мына Жайық Каспий облыстық бассейндік балық шаруашылығы басқармасының мамандары зерттеу жұмысын жүргізуде. Оған тағы да біз департаментте маман бөліп, қазір сол аймақты зерттеу жұмысы жүргізілуде. Орталық тәулігінде шамамен 70 мың текше метр су пайдаланады. Соңғы жылдары жайықтың төмен түсуінен каналға құйылатын өзен суының азаюы байқалады. Бірақ оған қарамастан қондырғыларды салқындату үшін пайдаланылған суды қайта қолдануды бастап кеткен. Жанама канал арқылы су айналымын реттеу жолға қойылды. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байза, ТДК 42, Атыраудан. Судың болғаннан болатысы қызық болып тұр. Маңғыстаудағы судың жыры әлі күнге дейін жалғасып келеді. Мәселен, Ақтау қаласындағы 32-ші шағынаудан 30-ші үйдің тұрғындары су болса да қысымы жоқ деп шағым айтты. Тіршілік нәрі 3-ші қабаттан әрі салмайды. Сол үшін қосымша су айдау қондырғысы қажет дейді тұрғындар. Жаз басталса қала тұрғындары 4-5 қабаттан жоғары пәтерлерге ауыз су дұрыс келмейтінін айтып шағымданады. Солардың бірі 32 шағын аудандағы 30 үйдің тұрғындары. Айтуларынша күндіз су тоқтап, ал кешке 1,5 сағатқа қосылады. Осы уақыт ішінде олар ыдыстарға су жинап әлекке қалады. Шай болды міне уже. Мен өзім 90 литрлік бачок тап су толтырып қоям. Ал маған да ол қиын.
қайта-қайта су жоқ, барып сатып аламыз, ладно, су ішетін суымызды өзіміз сатып отырық. Хотя бізге питьевой суымыз, мына туалетке неге қоятын суды бізге жоғарға істеп беруін сұраймын. На, біз енді акиматтан алған үйіміз ғой, госбюджетник бар, инвалидность бар, түгел барлығы тұрады сол жерде. Сол үшін бізге су мәселесін шешіп беруіңізді сұраймын. Біз басқа артық іштеңі сұрамаймыз, бізге жоғарға суды келтіріп берсін. Бірінші, екінші, үшінші этажда су келіп тұр. А 4-тен 5-ке қарай жоқ су. Сол халықтың мәселесі, сол бір ауыз су ғой, су мәселесі бірде болады, бірде болмайды. Ыстық суды көрмегелер, тіпті айтуға да ұят, ыстық су жоқ бізде вообще. Ұмытып та қалдық ыстық суды. Мұздай су енді мен екінші зат тұрамын, бір келет келуінде, бірақ арасында уже өшіп қалады. Келіп тұрады, кір жуылып отырама, тоқта қалады. Каспий жылу су арнасы мекемесі су мәселесінің барын жасырмады. Бас инженердің айтуынша, жазда суды тұтыну көлемі айтарлықтай артады. Су тапшылығының себебі де осы деп отыр. Біз мүмкіндігінше берілген судың бәрін қалаға беріп отырмыз. Бірақ көп қолданғандықтан сондай су жетіспеушілігі бар. Сосын және кешке кездері біз давлениені максимально көтереміз. Сағат 8-ден 10-ға дейін, 11-ге дейін үш адамдар пайдалансыз деп. Одан кейін амал жоқ, сағатына қазіргі таңда қалаға кетіп отқан су 1000-1200 кубке дейін барады. То есть резервуардағы су көбісі кетіп қалады. Сосын кеште 12-ден кейін біз давлениен тағы түсіреміз, таңертеңге су жинау үшін. Себебі келесі күн полностью қалаға қайтадан ауысумен қамтамасыз етіп отыруымыз керек. Кәсіпорын басшылығының айтуынша, бұған дейін су қысымын арттыру үшін алматылық компания 13-ші, 27-ші, 28-ші шағын аудандарға 30 миллион теңгеге жуық сомаға 52 су сорғысын орнатқан. Сонымен қатар өткен жылдың соңында шымкенттік кәсіпорынмен 54-те 5 миллион теңгеден астам қаражатқа 80 дана су сорғысын жеткізуге шарт жасалған. Қазір келісім бойынша 7, 9 және 26-ші шағын аудандарға орнатылатын 16 сорғы ауыстырылмақ. Ал 32-ші А шағын аудандағы 30-ші үйдің мәселесі қашан шешілетіні әлі белгісіз дейді жауаптылар. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Бір центнер марихуана тәркіленген ақтөбелікке 11 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Сотта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша өткізу мақсатында есірткі сатып алу, сақтау және тасымалдау бойынша 34 жастағы тұрғынға қатысты қылмыстық іс қаралды. Ер адам осы жылдың наурыз айында жедел іздестіру іс-шараларын өткізу барысында ұсталды. Сотталушының гаражынан полиция 100 келіге жуық марихуана мен 1 келі гашиш, сондай-ақ миллион теңгеден астам ақша тапты. Жалғастырамыз. Ақтөбеде әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация базасында құрылған жаңа компания қатты тұрмыстық қалдықтарды шығарумен айналысады. Еншілес ұйымның балансына бұрынғы мердігерден қалған арнайы техниканың бір бөлігі берілді. Қоқыс шығаратын техника паркын жаңартуға қазынадан қанша қаражат бөлінеді? Айдос Мәлігұл айтады. Тамыздан бастап қаладағы қоқысты үш компания жинайды. Жұмыс істеп тұрған Нео Плюс және таза қарғалы компаниялардың тағы бір оператор АТК қызмет қосылды. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы базасында жаңа кәсіпорын ашылды. Қазіргі таңда АТК қызметпен істелініп атқан шаралардың Клин Ситидің барлық абоненттік базаларын қабылдау аясында және барлық абоненттік базалармен келісімшарттар отыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның ішінде жеке тұлғалар бар, және де тағы кәсіпорындық мекемелермен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жаңа ұйымның балансына Ақтөбеде қызметін тоқтатқан Clean City компаниясына тиесілі арнайы техниканың бір бөлігі берілді. Елордалық оператор ақша тапшылығына байланысты нарықтан кетті. Clean City мекемесінен босаған адамдар 133 адам қазір осы АТК қызмет мекемесінің жұмысшылары болып жұмысқа қабылданды. Бұл компанияны банкроттыққа ұшыратқан халықтың қарыздары. Енді Clean City абоненттік базасы жаңа кәсіпорынның балансына көшуде. Қызмет АТК қала аумағының 60%-ға жуығына қызмет көрсететін болады. Яғни Астана Алматы ауданының бір бөлігі және қаланың ескі бөлігі Құрмыш, Мәскеу, Сазда, Болашақ аудандары, Қарғалы тұрғын алабы, Махамбетовка, Вохор, Кирпичный кенті, сондай-ақ бірқатар бау-бақша ұжымдары.
Мы значительно исправим ситуацию, у жителей будет меньше жалоб касательно. Біз жағдайда едәуір түзетеміз. Енді тұрғындардан қатты тұрмыстық қалдықтарды шығаруға қатысты шағымдар аз болады. Үлкен қоқыстың бір бөлігінде бізде көптеген проблемалары бар. Көбінесе адамдар контейнерлердің жанына тастайды. Мұндай проблемалар көп, бірақ мен бәрі шешілетініне сенімдімін. Клиенсидидің 100-ден астам қызметкері қызмет АТК-ға жұмысқа ауысты. Қазір олар 3 ауысымда жұмыс істейді. Барлық күштер қоқыс үйінділерін жоюға жұмсалды. Жаңа қоқыс таситын көліктер мен басқа да қосалқы техниканы сатып алуға бюджеттен 3 миллиард теңге бөлінген. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбеден. 3 тамыз күні Орал қаласының 28-ші түзету мекемесінде тінту шаралары өткізілді. Тексеріс барысында тұтқындардан тыйым салынған заттар тәркіленді. Кейін олар мекеме қызметкерлері мен ұлттық ұлан әскери қызметшілеріне шабуыл жасады. Бағынбаған сотталғандарға қарсы күш пен арнайы құралдар қолдануға тура келген. Айдана Каримова тақырыпты тарқатсын. 3 тамызда Орал қаласының РУ 28 мекемесінде тінту іс-шаралары өткізілді. Тексеріс барысында тұтқындардан заңмен тыйым салынған заттар, ұялы телефондар, пышақ кесу заттары тәркіленді. Тінту аяқталғаннан кейін сотталғандар тәркіленген заттарды қайтаруды талап етіп, наразылық білдіре бастады. Шу көтерген сотталушылар мекеме қызметкерлері мен ұлттық ұлан әскери қызметкерлеріне шабуыл жасады. Тәркіленген заттарға наразылық тудырып, сотталған жағынан айқай-шу шыққан. Оның ішінде бір сотталған мекеменің алдында тұрған жаңағы есіктің қазіргіне шығып, мекеменің ішкі ережесіне жаңағы өзінің наразылығын білдірді. Біздің талапты орындамай әрмен қарап жалғастырды. Жалғастырғаннан соң басқа сотталғандарға оған көмектесуін сұрады. Сол кезде екінші жасақтан оған көмек ретінде терезеден соққы жасап, темір есіктен соққы жасап, айқай-шу шығарып, жаппай жаңағы бағынбаушылық келтірді. Сотталғандардың туыстары өз кезегінде тұтқындарды ұрып соғу туралы ақпарат алғанын айтты. Біз мұнда наразылық білдіру үшін жиналдық. Өйткені біздің жақындарымыз аяусыз ұрып соғылған. Бұл жерге біршама жедел жәрдем қызметкерлері келгенін де білеміз. Я, олар тұтқындар. Бірақ бұл мекеме қызметкерлеріне қатыгездік пен күш қолдануға құқық бермейді. Тәртіпсіздік салдарынан бірнеше адам облыстық көпсалалы ауруханаға жеткізілді. Емдеу мекемесінің директоры ауруханаға түскендердің қажетті медициналық көмек алып жатқанын және арнайы күзетте екенін мәлімдеді. 4 науқасты алып келген, сол 4 науқастың ішінде барлығы қаралды. Соның ішінде бір науқасты мүлден қарап, біздер жатқызған жоқпыз, өйткені бұның көрсеткіштері болған жоқ жатқызуға. 3 науқастың ішінде 3-үнде жатқыздық, өйткені әртүрлі жарақаттарды алған олар. Сол себеппен бірінші науқас бастан жарақат алған. Қосымша мана төменгі жақ сынығы болған деді деп салдық, рентгенін жасап, компьютерлік томографияны жасап, оны жатқызып, емін көрсетіп, осы күнге шейін әлемінің гематомасы бар. Жағында бетінде сол себеппен ол пока әзірге біздерге жатыр облыстық ауруханада. Қазір қажетті тергеу шаралары жүргізілуде. Режимдік объектіге Қазақстанның қылмыстық атқару жүйесі комитетінің өкілдері келді. Осы фактіге қатысты 428-ші бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бүгінгі таңда РУ 28-де ауыр және аса ауыр қылмыстар үшін 700-ден астам адам жазасын өтеп жатыр. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Оралдан өзге қалаларға ұшатын ұшақтар көбейді. Мәселен, дүйсенбіде Алматыға 3 рейс орындалған. Бұл туралы облыстық мәслихат депутаттарына Азаматтық авиация комитетінің өкілі хабарлады. Толығырақ алдағы сюжетте. Естеріңізде болса, осыдан бір ай бұрын Оралдан ұшатын әуе қатынасына қатысты мәселе облыстық деңгейде көтеріліп, халық қалаулары бағаның тұрақсыздығы мен ұшақтардың ұшу уақытының дұрыс үйлестірілмеген туралы Азаматтық авиация комитетінің алдына мәселе көтерген. Содан бері бір ай уақыт өтті. Орал мен Астана, Орал және Алматы бағыты бойынша 3 рейстен қосылып, уақыты да өзгерген. Алайда бұл өзгеріс тек қана қазан айына дейін. Бірақ мына аралар дейтін 8:40-та ұшатын болса, 2:39-та ұшып жатыр енді. Ол дейтін 1 сағат разница, ана толып тұрады біз барғанда шығам. Бұл әбетте, таңертең әбетте, сосын бүгін кешке сөйтіп үш рейс жасаса, мына течение дня кісілерге жақсы болады ғой деймін ғой. Қысылып қалып жатыр аралары. Сосын дополнительно мына уақыттарын қойып жатыр, октябрьге шейін дейді. Октябрьден кейін сонда ұшпай ма? Бұған қоса Air Astana компаниясы қосымша 320 орындық үлкен ұшақтарды Орал бағытына қарай ауыстырған. Өйткені қос қалаға қатынайтын жолаушылар саны бірден 35%-ға көбейген көрінеді. Қазіргі таңда біз сараптама жасауымыз керек. Егер де алдағы уақытта бізде үлкейтетін мүмкіншілік бар деп отырсыз өзіңіз, мына рулежка мен перрон жасағаннан кейін бұны міндетті түрде біз ұлғайтуымыз керек тасымалдауды.
Түсінікті, ол енді самолет ұшақтар жеткіліксіз, бірақ та жаңағы бізге де бөліп жатырған ұшақтарыңыз, яғни бір жерден алдыңыз, бір рейстерден жаңағы кейбір қалалардан алып, азайтып бізге жіберіп жатырсыз, оны да түсініп отырық барлар. Дегенмен ол бізге әлі жеткіліксіз деп ойлаймын, менің ойымша. Азаматтық авиация комитеті бұдан бөлек қосымша қалаларға да ұшудың көбейетінін тілге тиек етті. Бірақ та нақты қай уақыт екенін атап айта алмады. Өте жақсы нәтижеде отырған болады, жалпы салалардың қайтатын болса. Бірақ енді проблемалар бар, мәселелер бар. Ұшақтың аз болуына бұл мәселелер. Сондықтан осы Қазақстандық авиакомпаниялармен бірісіп Айта кеткен жөн, билет бағасы мен ұшу уақыттарының қолайсыздықтарын шешу мәселесін мәслихат депутаттары президент алдында көтеруге шешім қабылдаған еді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында тұрғын үй өртеніп, өрт салдарынан 30 жастағы Сырымбек Сайлауов пен жары және үш кішкентай баласы баспанасыз қалды. Екі жасар баласы мүгедек, кішісі 3 айлық. Арна тілшісі зардап шеккендермен кездесті. Қайғылы оқиға 31 шілде күні Теректі ауданына қарасты жаңа өмір ауылында орын алды. 60 шаршы метрді құрайтын тұрғын үй жанып, тұрмыстық заттардың барлығы өртеніп кетті. Үйсіз қалған отбасының айтуынша, өрт жарықтың шағылуына байланысты болған екен. Қазіргі кезде жас отбасы ата-енесінің үйінде уақытша тұрып жатыр. Уақытша жұмыс жасап жүргенімде жолдасым маған звондады. Осылай үйде өрт шығып жатыр деп. Сосын мен ойладым, жаңа кішкентай не шығар деп, кішкентай өрт болар деп. Сосын мен ана поймадан бері қарай келіп болғанша, уже қаншама уақыт өтіп кетті. Келсем, уже көршілер деген мына үлкен терезені сындырып, осы жақтан сөндіріп жатыр екен, барынша тырысып. От деген совсем не бермеді уже. Мында деген бұрынғы советский үй, ағаш үй, аварийный. Жолдасым үш баламды алып шығып аман есен айтыр. От тоқтан шығып тұр ма, замыкание. Өрт Батыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаментінде тіркелген. Өрттің жалпы ауданы 60 шаршы метр құрады. Өрт орнында зардап шеккендеріміз, жарақат алғандар жоқ. Өрт сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінен 6 қызметкер және 2 дана бірлік техника жұмылдырылды. Отбасындағы жағдай онсыз да оңай болған жоқ. Сырымбек мамандығы бойынша дәнекерлеуші, бірақ тұрақты жұмыс істемейтінін айтады. Оның әйелі үш кішкентай ұлымен үйде отыр. Ортаншы екі жасар баласында жүрек ақауы бар. Жас отбасыға жеке тұрғын үй ұсынуға мүмкіндік жоқ, дейді жергілікті әкімдік. Электр тоғынан пайда болған дейді. Жаңағыдай өрт сол бір отбасының үйі өртеніп кетті түгелдей. Сол үш баласы бар. Отбасы екінші баласы мүгедек топтағы сол жас отбасының үйі өртеніп кетті енді. Үкімет тарапынан 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде көмек көрсетіледі. Сонымен қатар өрт болған жерді осы әкімшілік тарапынан өзіміз техника бөліп тегін жинастыруға көмек көрсетеміз жаңағы. Үш баласымен далада қалған отбасыға көмек көрсетемін деушілер экранда көрсетілген мәліметтер бойынша хабарласа алады. Қолдау көрсетуге тіпті азғана үлес қоссаңыз да маңызды рөл атқаруы мүмкін. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Шолохов көшесін жөндеудің бірінші кезеңі бойынша жұмыстар аяқталды. Мердігер мекеме өкілі осы жұмада шамамен 1.4 шақырым жолды пайдалануға береміз деп отыр. Жөндеу жұмыстарын адаларына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарды. Қазір жол белгілері сызылуда. Бастап уақытта жерасты коммуналдық желілерінде туындаған кедергілерге орай құрылыс барысында кідіріс болғанмен мәселе жоба авторы және тапсырыс берушілермен бірлесе шешілген. Ұзындығы 6 шақырымдық күре жолды кеңейтіп қайта салуға 4 миллиард теңге қаражат бөлінген. Шолхов облыс орталығындағы басты көлік торабы әрі негізгі айналма жол. Жоба бойынша аталған көшенің Сырымдатов көшесінің қиылысынан Сергей Тюленина көшесіне дейінгі алғашқы бөлігіндегі жөндеу жұмыстары 14 мамырда басталды. Осыған орай бұл бөліктегі жол қозғалысы уақытша тоқтатылды. Белгіленген бөліктің жалпы ұзындығы 1.4 шақырымды құрайды. Екі ай уақыт аралығында жүк көліктері бұрынғыдай Сергей Тюленина көшесімен қатынай берді. Ал қалашылық көліктер Әбілқайыр хан даңғылы мен Сырымдатов көшесімен жүрді. Жалпы жобаға сәйкес 6.1 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Оның бірі 4.6 шақырымдық Шолхов көшесі, екіншісі 1.5 шақырымдық Северная көшесі. Крупнозернистый шыма 6 сантиметр болды. Қазір мына осы площадканы құдаласып, пятница күні алшы шақпа деп отыр. Қазір разметкілері жүріп жатыр, сызып жатыр разметкілері. Сондықтан
Бұл жұмыс жүріп атыр. Қалғаны қашан? Қалған жайлы мұны келіп көріп тұрсыздар. Уже ПГС-ін бәрін салын бітті. Бір сол жағы деп айтылады. Енді мынау оң жағын өтеміз. Бұл арғы мына шебінің бәрі материалын бәрі кеп тұр. Жол кеңейіп атыр деп тұр. Жол кеңейіп атыр, иә. Бір қиыншылықтар болды ма кейін? Бірінші кезде мына жақтан, бірінші учаскеден қиыншылықтар болды. Жаңағы анау оптика жағынан жердің бетінде жатқандықтан. Сонда кейін қазір уже ақуда қаласы ашылады. Пятница күні ма, жұма күні ашылатын шығар енді. Жоба шеңберінде жолды ұлғайту, жарықтандыру және жаяу жүргіншілер жолдарын салу шаралары қарастырылды. Шоқов көшесінің аталған бөлігі жөнделіп, болғаннан кейін жұмыстар одан әрі қарай жобаға сәйкес Сергей Тюленина, Ғарифулла Құрманғалиев көшелерінің аралығында Ғарифулла Құрманғалиев көшесінен әрі қарай жалғаса береді. Негізінен 2 жылға жоспарланған жоба болғанымен тұрғындардың тұрмыс-тіршілігінің қолайлылығы үшін жолды жөндеу жұмыстары биыл жылдың соңына дейін аяқтау жоспары бар. Келесі аптада бұл бөлік толықтай жарықтандырылмақ. Қазақстанда барлық жарықтандыру бойынша кабельдерді орнату жұмыстары толық аяқталды, бірақ қазіргі таңда Қарағанды қаласынан бағаналар келе жатыр. 12 метрлік оцинкованы олар Қазақстанда 20-ларында 15-теріне келіп, 20-25 тамызға дейін толықта жарықтандыруды орнатуды жоспарлап жатырмыз. Қазіргі таңда осы кескін бойынша жолды ашу жоспарда бар, бірақ қазіргі таңда облыстық полиция департаментімен бірлесіп жоспарлап жатырмыз. Мердігер мекеме өкілінің айтуынша, Шолхов көшесіндегі жол жұмыстарына 80-ге жуық жұмысшы мен 30-ға тарта техника жұмылдырылған. Бұл жұмыстарға қажетті құрылыс материалдары толықтай дайындалған. Бүгінгі таңда өңірдегі тас жолдардың 46% ғана қанағаттанарлық күйде. Алдағы уақытта осы көрсеткішті 76%-ке жеткізу мақсаты тұр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Тасқала Trail Run 2023. Осындай атаумен Тасқала ауданында тау марафоны өтті. Желаяқтар жарысы ауданның 90 жылдығын мерекелеу аясында ұйымдастырылып отыр. Тасқала Trail Run тау марафоны бойынша белгіленген меже 3000 және 15500 шақырымды құрады. Бұл жарысқа Тасқала ауданының жергілікті тұрғындары, қала және аудан спортшылары мен Ақтөбе, көршілес Самара қаласының желаяқтары қатысуға ниет білдіріпті. Марафон Тасқала ауылындағы Абай алаңынан бастап Ешкітауға дейін жалғасты. Бәйтерек ауданының Январцев ауылынан келген Жарас Айтуаров ерлер арасында мәре сызған бірінші болып кесті. Ешкітау жарысқа бірінші рет қатыстым, өте қуаныштым, жарысын өте жақсы болды. Мен осы жарысын жеңімпазы. Мен 12 жыл жеңіл атлетика айналасам. Сол январь салынан дене шынықтыру пәнінің мұғалімі, тренерімін жеңіл атлетикадан. Ал әйелдер арасында жеңімпаз атанған Жадыра Сүйсінова бұл жеңісін 4 жылдық тәжірибенің жемісі деп санайды. Марафонға көп болған жоқ қатысып жүргеніме, осы күзден бастап қатысып жүрмін, тек бір 5-6 айдай болған шығар қатысып жүргеніме. Одың алдында 3-ші орын алдым, 2-ші орын алдым, бүгін 1-ші орын алып жатырмын. Өте ұнады, Тасқала 15-5 километр, өте қызық болып, өте керемет, өте ұнады, әдемі. Көпшілік сайыс Тасқала ауданында бірінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Аудан орталығынан Ешкітауға дейінгі аралықта Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының аудандық мәслихат депутаты Азамат Күшіманов та жүгіріп өтті. Жарыстың демеушілері қатарынан табылған кәсіпкер ауылдастарын қолдап, салауатты өмір салтын насихаттау шараларына үлес қосқысы келгенін айтады. Тасқала трейл деген марафон өткізіліп жатыр. Соған біз өзіміз атсалысып демеушілік көрсетіп жатырмыз. Өзіміздің кафе атымыздан, баракат атымыздан жолдасымыз екеуміз. Өзіміз де соған қатысып, жүгіріп шығып 15 шақырым. Тау марафоны Тасқала ауданының 90 жылдығына орай өткізілген. Жарыстың мақсаты жастар арасында достық қарым-қатынас орнатып, ауданда бұқаралық спортпен шұғылданушылар қатарын арттыру, дейді ұйымдастырушылар. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Евразия Мотор Уральск жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қытайда өндірілген премиум класты LX, VX және TXL маркалы автокөліктерін ұсынады. Exit көліктеріне қолма-қол қаржы немесе екінші деңгейлі банктер арқылы қол жеткізуге болады. Автосалон кең ауқымды форматтағы AgroFest Батыс фестивалінің серіктестері қатарында болып автокөліктердің артықшылығын таныстыруға мүмкіндік алды.
Наши автомобили хорошо себя зарекомендовали на... Эксид көліктері Қазақстанның сауда нарығында сұранысқа ие. Эксидтің LX моделі креативті жастарға, VX моделі демалысты сүйетін отбасыларға арналған. Тұтынушылардың есіне саламыз. Көліктерге 7 жылға дейін кепілдік беріледі. Несиеге және бөліп төлеу шарттары қарастырылған. Мәселен, өзім Эксид көлігін тұтынушымын. Эксид автокөліктердің салоны Орал қаласында Шолохов көшесі 3Б мекенжайында орналасқан. Соңғы үлгідегі автокөліктердің иесі болғыңыз келсе, Евразия Моторс Уральск жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тәжірибелі мамандары кеңес береді. Орал Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңірімізде ауыл шаруашылық техникаларын жеткізуші және оның қосалқы бөлшектерін сатумен айналысады. Биыл жетекші мекеменің сауда нарығындағы қызметіне 20 жыл толды. Сұранысқа ие ауыл шаруашылық техникаларының егістіктегі мүмкіндігін таныстыру мақсатында Агрофест Батыс егінжай фестиваліне қатысып, тұтынушылардың назарына Россельмаш техникаларын ұсынды. Именно техникой Россельмаш мы занимаемся более 15 лет. Россельмаш техникасының дилері болғанымызға 15 жылдан асты. Шындығында бұл зауыт өнімдері кеңес тәуірінен бері қолданылып келеді. Бағасы қол жетімді. Сапа жағына келсек, қосалқы бөлшектердің қорынан мәселе жоқ. Тұтынушылар қызметтің осы түрін жоғары бағалайды. Орал Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Батыс Қазақстан облысы ғана емес, көршілес Ақтөбе өңірімен байланыс орнатқан. Сондықтан шаруалардың ауыл шаруашылығы көліктерін субсидиялау арқылы техникасын жаңартуына мүмкіндігі бар. Мекеменің Орал қаласындағы мекенжайы Жылаев көшесі 8-7. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2,